Көппартиялы парламент елдің саяси жаңғыруының көрінісі. Үш партияның басын біріктірген парламент түрлі көзқарастардың алаңына айналады. Заң аясы кеңейеді, демек көппартиялы парламенттің пайдасы да көп. Ұлт тағдыр қозғалысының жетекшісі Дос Көшімнің ойы осыған саяды. Өткен сайлауда көппартиялы парламент құрудағы халықтың тірегі айқын көрінді. Белсенділік байқалды, сондықтан бірнеше саяси партияның біріктірген парламент шын мәнінде халықтың игілігі үшін жұмыс істеуі тиіс, дейді саясаттанушы. Көппартиялық парламент болса, әрине оның пайдасы өте көп, себебі бұл жерде түрлі пікірлер ашық айтылуға түседі. Екіншіден, халықтың әр партия белгілі бір әлеуметтік топтың көзқарасын қолдайды ғой, себебі ол халықтың бір бөлігі ғана партия. Сондықтан мысалы мүмкін қазір коммунистік халық партиясы бұл еңбекшілердің жаңағы не дейміз әлеуметтік экономикалық жағдайын көбірек көтеретін болса, Ақ жол партиясы мысалы кәсіпкерлік мәселені, экономиканың даму мәселесіне көбірек көңіл бөлетін шығар. Қысқасы, заңның аясы кеңейтін сияқты жан жақтылық болады.